Атырау облысында мас күйде көлік жүргізген ер адам жолда үш баланы қағып, оқиға орнынан қашып кеткен. Оқыс жағдай Исатай ауданы Жанбай ауылында болған. Салдарынан 9 және 10 жастағы 2 жеткіншек дене жарақатымен ауруханаға жеткізіліпті. Ал жедел іздестіру іс-шараларына кіріскен учаскелік полиция мен патрульдік полиция ротасының қызметкерлері 30 жастағы автокөлік жүргізушісін тапқан. Аталған хабарлама бойынша учаскелік полиция инспекторлар және патрульдік полиция ротасының қызметкерлері жедел іздестіру шараларының нәтижесінде 30 жастағы автокөлік иесін анықтады. Соққы салдарынан 2014 және 2013 жылы туылған жасөспірімдер аудандық ауруханаға жеткізілді. Қазіргі таңда тиісті іс құжаттар жинақталуда.